Алдым. Болу керек нәрсе бәрібір болады. Заңды қайталап жіберейік. Бұл джунглидің асыл заңы. Жерге де көкке де ортақ. Оған бәріміз бағынамыз. Ол бәрімізге де шырақ. Өзара біте қайнасып тұр кешегі күн мен болашақ. Үйір қасқырдың қуат көзі. Әрі өмірлік ол сынақ. Жаңбыр жаууын тоқтатып, артынан қуаңшылық басталды. Аптаған ыстықтан джунгли сарғайып сала берді. Уақыт өте, ол қоңыр тартып сола бастады. Мұндай құрғақшылықты бұрын соңды джунгли көрмеген. Тіпті Мауа да сол жылы гүлдемеді. Менің жапырағым. Бұл менікі, менікі, менікі. Басқасы да бар. Тас бар екен. Мынау балшық. Жай ғана балшық. Бұл тас. Менің тасым, менің тасым. Тасыма ешкім тиіспейді. Тағы бір тас, екі тас, үш тас. Бейбітшілік тасы. Бітім жасаймыз. Су бітімі! Су бітімі басталды! Су тартылып, бейбітшілік тасы көрінбегелі бір талай уақыт өткен. Енді міне су бітімі жарияланды. Енді өзен жағалауында аң аулауға тыйым салынды. Джунгли заңы шөлді қандыру аштықтан гөрі маңызды деп санайтын. Сондықтан жануарлар бейбітшілік тасына келіп, иық тіресе су ішетін. Есіңнен шығарма. Аң аулама. Тек ойын ғана. Ойын ғана, түсіндім. Есіңде болсын. Ешкім бұрын джунглиде адам баласын көрмеген. Сондықтан абай боларсың. Жарайды, жарайды, енді барсам бола ма? Бөтеліктерді ала кет. Мені күте тұр. Кеттік, Грей. О, мына жігітке қараңдар. Кешіріңіз. Кешіріңіз. Екі аяқпен жүреді екен. Қарама оған. Қара, жабайы қабан. Мүйіз тұмсық. Мангуст те бар. Бәрі жиналыпты. Дауысты көрдіңдер ме? О, бұтақ. О, бұл менің бұтағым. Жоқ, менікі. Менікі, жібер деймін. Менікі, менің таяғым. Кешірім өтінем. Әдейі жасаған жоқпын. Үстіңе дәрет сындырайын ба? Тек абайлаңыз. Әке, бұл не? Адам баласы сияқты. Адам баласы мұнда не істеп жүр? О, бітімді ұмытпа. Заңды білемін, саспа.